Шалғастырайық, бүгін АқШ-та аралық сайлау өтеді. Америкалықтар 100 сенатордың 35-ін, қауымдар палатасының барлық 435 депутатын, штаттардың 39 губернаторын және осы аймақтардың заң шығарушы органдарының 6000-нан астам мүшесін таңдай. Сайлау учаскелері жергілікті уақытпен таңғы сағат 5-те ашылып, кешкі сағат 6-ға дейін жұмыс істейді. Ал бұл саяси шараның елдің саяси өміріне ықпалы күшті болайын деп тұр. Мысалы, сарапшылар оны президент Дональд Трамп әкімшілігіне қатысты референдум деп те қарастыруда. Өйткені қазір республикалықтар конгресстің екі палатасында да басымдылыққа ие, егер осы аралық сайлауда демократтар жеңіске жетсе, Трамптың өз саясатын жүзеге асыруы қиындай түспек. Ал Трамп билік басына келгеннен бері АқШ-тың көп жетістікке қол жеткізгенін алға тартып, халықтан республикалықтарды қолдауға шақырды. If you want more caravans, if you want more crime, егер сіздер мигранттар керуенін қолдап, әрі елде қылмыстың артқанын қаласаңыздар, демократтарға дауыс берсеңіздер болады. Ал егер шекарамыз берік, әрі қоғамдық қауіпсіздік сақталған қаласаңыздар, республикалықтарды таңдаңыздар.